Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Маған WhatsApp арқылы бір видеолар келіп жатыр. Ол видеода жаңа бір әйел түс көріпті. Түсте жаңағы Құранның ішінде қылдар тұрар екен, сол қылды қайнатып іше коронавирусқа ем болар екен. Оны түсінде аян беріліпті деген сақылды. Сарында ішінде мәліметтер бар. Әртүрлі адамдар ойбай үйтті, бүйтті деген сияқты. Өсек аян бос сөздермен бірге еріп келе жатыр сол видеолар, түрлі-түрлі видеолар. Соның үкімін жайлы жалпы айта кетейін деген едім. Жалпы біздің дінімізде шариғи үкімдер Құраннан және хадистен ғана алынады. Кейін ичма, қияс деген үкімдер бар, ол екеуі де ол Құран хадиске сүйеніліп алынатын нәрселер. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның ойын Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямнан жеткен хадис кітаптары арқылы ғана біле аламыз. Демек, жаңағыдай Құранның ішінде бір қыл шығыпса, сол қылды қайнатса, сол ем болады деген сөздің барлығы дінге ешқандай қатысы жоқ. Шын мәнінде, менің ойым бойынша олдай сөздерді діннің дұшпандары, дінге жау адамдар таратып жатыр. Неге? Мұсылмандарды өзі бір үстінен күліп, мұсылмандарды бір мазақ ету үшін. Жалпы кез келгеніміз білуіміз керек болған бір нәрсе бар. Біздің дініміз фантазиялық дін емес. Біздің дініміз реалдық дін. Реалдық дін, яғни өмірлік дін. Бұл ешқандай бір қиял, ғажайыптардың үстіне құрылған дін емес. Солай екен, біреудің түс көруі, біреудің қиялы себепті бір шариғи үкім пайда болмайды. Сол үшін сізге қандай да бір сол сарында, сол мағынада видео келген болса, өзіңізден арыға таратпаңыз. Оның ешқандай шариғатқа қатысы жоқ екенін, шын мәнінде ислам дініне қарсы болып табылған нәрсе екенін жете қаперіңізде ұстаңыз. Алла тағала баршаларымызды дінге пайда тигізуді, халыққа, елге, мемлекетке пайда тигізуді нәсіп етсін. Діннің зиянда жұмыс істеуден Алла сақтасын.